Ассаламу алейкум. Тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев елорданы абаттандыру жоспарымен танысты. Президенттің назарына қаладағы қоғамдық орындарды қайта жаңғырту жұмыстары да ұсынылды. Қала әкімі Алтай Көлгінов бас шаһардың әлеуметтік мәдени дамуы, көгалдандыру және жүзеге асырылып жатқан негізгі инфрақұрылымдық жобалар жайында кеңінен баяндады. Елордада 60 жылдан бері жөндеу көрмеген аурухана бар. Осы күні емдеу мекемесінің іргесі сөгіліп, қабырғасы қақырап тұр. Ондағы медициналық жабдықтар да тозып тынған. Мемлекет басшысы қаланы дамытуға арналған жиында осы жайтқа ерекше тоқталды. Біраз үлескерлер үйлеріне кіре алмай сенделіп жүр. Жаз шықса болды, маса шірке қаптап кетеді. Жолдан қауіпсіз өтетін жөні түзу өткел де аз. Осындай оқулықтарды тізіп берген президент жауаптыларға соңғы рет ескерту жасады. Баспана бас қаладағы бұқараның бас ауыртатын басты мәселесі. Мұндағы құрылыс қарқыны күрт төмендеген, бірден 30%-ға кеміді. Үлескерлер де үйлеріне кіре алмай, сеңдей соғылып сенделіп жүр. Елорданы дамытуға арналған жиында мемлекет басшысы алдымен осы жайтқа тоқталды. Бірақ жауаптылар бет қаратпады. Бас шаһарда баспананы көптеп саламыз деп президентті сендіріп бақты. Мы можем увеличить в разы строительство жилья. Вот эти, но если можете, то и делайте. Не, мы делаем, мы сейчас комплексный план подготовили и презентацию готовим уже. Вы поймите, вот в строй жилья в нашей столице, в городе Нур-Султан, это актуальнейшая задача. Құрылыстың тұралап қалуына алаяқтардың көбейіп кетуі себеп. Қасым-Жомарт Тоқаев айласына құрық бойламайтындардың кесірінен Бұқара сан соғып отыр деді. Сонымен қатар елордада энергетика нысандарының құрылысы да тұралап қалған. Осыдан 9 жыл бұрын 3-ші жылу электростанциясы салына бастаған еді. Биыл қолданысқа берілуі тиіс болған, бірақ белгісіз себептермен тағы 1 жылға кейін шегерілді. Теперь устарела проектно-сметная документация. Құрылысты осылай созбақтап жүргенде нысанның жобалық сметалық құжаттамасы да ескіріп кетті. Біраз өзгеріс керек екен. Ол үшін қосымша 40 миллиард теңге сұратып отыр. Мұндай жағдайды болдырмау қажет. Әкімшілік басталған істің соңына дейін жетуін жетіп бақылауға міндетті. Жылудың әлсіз берілетіні осыдан. Бар үміт көгілдір отында еді, бірақ одан да қайыр болмады. Қала әкімдігі газ құбырларын тартып үлгермеген, ал Сарыарқа магистральды желісі елордаға жақындап қалды. Зимой вы знаете, какая картина. Город задымлен. Қыста елорданы қошқыл түтін басады. Ең алдымен тұрғындардан ұят. Осылай жүріп, шеттен келетін қонақтарды да шошытып аламыз. Біз Нұр-Сұлтан қаласын халықаралық қаржы орталығы Еуразия жақұты дейміз. Бірақ іс жүзінде барлығы басқаша. Аз сөйлеп, көп жұмыс істеу керек. Сөйлегенде алдыға жан салмайсыңдар, ал нақты іске келгенде кірпідей жиырылып қаласыңдар. Мемлекет басшысы министрлер мен әкімдерге осылай деді. Президент халыққа жолдауында ең ірі үш қала әкімдіктерінің құзыретін, соның ішінде қала құрылысы саясаты, көлік инфрақұрылымы, қала сәулетін қалыптастыру саласындағы құзыреттерін кеңейту керек деп еді. Қаланың көріксіз кескіні шеттен келетін кәсіпкерлердің көңілін қалдырады. Мұндайда инвестор атаулы бойын бізден аулақ ұстауға тырысады. Бұқара базынасына құлақ аспаған соң осындай келеңсіздіктер туындап жатыр. Статистика показывает, что в состоянии на сегодняшний день... Жыл басынан бері елорда тұрғындары 775 өтінішті қайтара жазған. Оның 110-ы өткен айда жазылды. Бұл жергілікті билік пен тұрғындар арасында байланыстың жоқтығын білдіреді. Әкімшілік қызметкерлері тұрғындармен тілдеспейді. Олардың мәселесін шешуге асықпайды. Асықпайтын ақжағалылар ауыз судың сапасын да уақытылы тексермеген. Тұрғындардан арыз көп, бірақ тындырылған жұмыс жоқ. Жителями города неоднократно поднимался вопрос качества питьевой воды. Қала тұрғындары ауыз су сапасы жөнінде біраз мәселе көтерген. Судың жағымсыз дәмі барын айтып, әлеуметтік желіде қызу талқылаған еді. Бірақ сапаны бақылау департаменті тек бір аптадан кейін ғана тұрғындарға түсіндірме жұмыстарын жүргізген. Неге осылай созбақтай береді? Уақытылы жауап беруге болмай ма? Елордада кәріз жүйесі дамымаған. Қалаға жақын орналасқан елді мекендер қобырсып жатыр. Шұрық тесік жолдан көлікпен жүргеннің желкесі үзіледі. Қала шетіндегі жолдардың 36% нашар. Асфальт төселмеген, сондықтан күрделі жөндеу жұмыстарын жүргізу қажет. Көшелердің 20%-дан астамында жарық жоқ. Мұндай келеңсіздік қылмыстың артуына әкеледі. Емдеу саласында да кем-кетік бар. Қаланың қақ ортасындағы бұл аурухананың ескіргені қашан. Тоз-тоз болып әлі тұр. Не жөнделмейді, не сүрілмейді.
Емдеу мекемесінің іргетасы осыдан 60 жыл бұрын қаланған. Содан бері жөндеу көрмепті. Кеңес одағы күйрегенде аурухана жекенің қолына өткен, кейін мемлекет меншігіне қайтарылды. Бұрынғы басшылық жөндеу қажет деп жауаптыларға талай рет жүгінген, бірақ құлақ асқан адам болмады. Қазір аурухананың қабырғасы қақырап, іргесі сөгіліп тұр. Мұндай жағдайда науқастардың қандай ем қабылдап жатқанын айтудың өзі артық шығар. Жағдайды білмекке аурухана басшылығына бардық. Бірақ бас дәрігер менің де бастығым бар деп бет қаратпады. Объект режимный. У меня есть начальник. Аурухананың қашан жөнделетінін аудан басшысы да, сала басшысы да жөндеп түсіндіріп бере алмады. Прокомментируйте каким-то образом. У вас есть планы, что делать с этой больницей? Это тот проект, который Алтай Сидирович говорил в своем докладе. Ладно, хорошо, вы не поняли вопрос. Минздрав. Пожалуйста, давайте. Мы сейчас проверяем санитарное состояние, и по итогам экспертизы будет принято решение о том, что необходимо принять вот в срочном порядке. Президент сауалына министр мандатып жауап бермеді, ал аудан әкімі қала басшысына сілтеді. 40% оборудования изношено. Медициналық жабдықтардың 40% ескірген, темір жол ауруханасы салынғалы жөнделмеген. Қазір оны жаңартуға келмейді, сондықтан жаңасын салуды ұйғардық. Бюджетке салмақ түсірмеу үшін жеке инвестор таптық. Тап сол ауданда жаңа аурухана саламыз. Сарыарқа ауданы адам көп шоғырланған аумақтың бірі. 400 мың адам тұрады. Сондықтан аурухананың ауадай қажет екені түсінікті. Әлеуметтік нысандарды жеке кәсіпкерлердің көмегімен салу қажет. Бірақ бұл істе Елорда әкімдігі әлі де енжар. Жыр болған ЛРТ жобасын сол күйі созбақта бәлек. Протяженность ЛРТ 22,5 километра. Запланировали 18 станций. Слушайте, вы на соревнованиях по марафону здесь, в столице, бегаете больше, чем 22 километра. А для чего тогда строите ЛРТ? 18 станций – это значит чуть больше 1 километра. Один отрезок пути. Но мы пешком на проулках больше ходим. Я вообще не понимаю, как можно было такой проект пускать в дело. Дау тудырған жобаны қалайда жүзеге асыру керек. Мемлекет басшысы басқа амал жоқ деді. Бірақ жауапты адамдар жауапкершіліктен сытылып кетпеуі керек. Қашқаны бар, сол кезде құжатқа қол қойғаны бар, барлығы тексерілуі тиіс. Констатирую бегство за границу одних. Шетелге қашып кеттекенде бос отыруға болмайды. Бұл іске әкімшілік қызметкерлерінің де қатысы бар емес пе? Олар да қол қойды ғой. Соларды неге тексермейсіздер? Тергеуді қайта жандандыру керек. Президенттің бұл сынына қала басшысы жауап берді. Алтай Көлгіновтың айтуынша, жобаға жұмсалатын қаражатты үнемдеу үшін станциялардың саны қысқарған. Было 18 по проекту, сократили до 11. Бастапқыда 18 станция болды. Біз оны 11-ге қысқарттық. Құрам санында 7-ге азайттық. Осының арқасында 1 миллиард 350 миллион теңге үнемдеуге мүмкіндік аламыз. Мемлекет басшысы Елорданың сәнін келтіру биік ғимараттар тұрғызумен өлшенбейді деді. Қала бірінші кезекте тұрғындарға қолайлы болуы тиіс. Сондықтан жол өткелдерінің санын көбейтіп, қоғамдық көліктердің бағытын дұрыс анықтауды тапсырды. Жауын кезінде көлге айналатын аумақтарды реттеуді міндеттеді. Тіпті мұқым жұрттың мазасын қашырған масалармен күресті де сөз етті. Практически весь летний период дискомфорт жителям и гостям столицы создавали полчища комаров. Ну, даже неудобно на эту тему говорить, но приходится. Комары-то сюда не вчера прилетели же. Жауаптылар өздеріне жүктелген міндетті дер кезінде орындауы керек. Кабинетке қамалмай, қарашамен тілдесуі тиіс. Жұрттың мұң мұқтажын тыңдауы қажет. Әкімдердің негізгі міндеті осы. Президент елмен етене араласқан басшы ғана халықтың алғысына бөленеді деді. Дастан Сейілханұлы, Өмірбек Әзімов, Президент телерадио кешенінің көмегімен, хабар 24. Халыққа баспана салып берем деп алдап, тақырға отырғызып кеткен алаяқтардың орны түрме. Президент Қасым Жомарт Тоқаев осылай деп, бас прокуратура мен ішкі істер министрлігіне мәселемен айналысуды тапсырды. Елордада жалпы 13 мыңнан астам үлескер құрылыстың бітуін күтіп отыр, құйған ақшасын қайтара алмай соттасып жүргендер тағы бар. Елорданың алдағы дамуына арналған мәжілісте мемлекет басшысы осы проблемаға бөлек тоқталды. Бұл қала ел астанасы болғалы тұрғындары 1 миллион адамға көбейген. Сырттан көшіп келушілер саны артқан сайын баспанаға да сұраныс өсті. Әркім өзіне тиімді жолды іздейді. Үлескерлер де солай. Құрылыс компаниясының уәдесіне сеніп тәуекелге барды.
бірі қоныс тойын жасап қуанса, бірі бармағын істеп өкініп қалды. Сәуле Абдуалиеваның отбасы бірнеше жыл бұрын пәтердің құнын толық өтеген. Ал үй құрылысы бітпек түгілі жөнді басталмағанда. Үлескерлер баспанасыз қаламыз ба деп қорқады. Январе 16 года. 2016 жылдың қантарында жағалау тұрғын үй кешенінің құрылысына үлескер ретінде қосылдым. Қосылған себебім сол кезде бір акция болды. Зейнеткер ретінде мен үшін сол акция тиімді болды. Сол кезде пәтер құнын толық төледім. 2017 жылдың 90 айында тапсырамыз деп өде берген еді. Сол кезде қуанған едім. Енді 4 жыл өтті. Құрылыстың бітетін түрі жоқ. Қоңырау шалсақ уәде беруден жалықпайды. Айтуларынша қаражат жетпей жатыр. Екі жыл бұрын бұл нысанды мемлекеттік бағдарлама арқылы саламыз деген алайда құрылысы әлі тоқтап тұр. Басқаланы бұған дейін басқарған әкімдердің бәрі де осы үлескерлер проблемасын шешеміз деді. Алдан қалғандармен кездесулер өткіз, қабылдаулар ұйымдастырды. Біраз алаяқ түрмеге де отырды. Экс-әкім Бақыт Сұлтанов арнайы жол картасын жасап, проблема 2022 жылы түбегейлі жойылады деген еді. Бұрын 68 проблемалық нысан болса, қазір 49-ға азайды. Мұның өзі аз емес, мыңдаған үлескер үйін күтіп отыр. Скорейшего разрешения требует проблема долевого строительства. Үлескерлік мәселесі де жедел шешуді қажет етіп отыр. Қалада 49 проблемалық нысан бар. Олардың құрылысының аяқталуын 13500 үлескер күтіп отыр. Бұл проблеманы шешуге 2018-2019 жылдары 40 миллиард теңге бөлінді. Бірақ небәрі 4,5 миллиард теңгесі ғана игерілген. Бұған қоса әкімдік қосымша 170 миллиард теңге сұрайды. Там были проблемы, что... Олардың біразында жобалық сметалық құжаттары болмаған. Алаяқтар тұрғындарды алдап соққан. Қазір олар түрмеде отыр және заңға сәйкес жауапкершіліктері бар. Олар құжаттарын жоғалтып алған немесе бермеген. Сондықтан бүкіл жаз бойы құжаттарын әзірлеумен айналыстық. Қаржы институттарымен, екінші деңгейлі банктермен, орталық мемлекеттік органдармен жұмыс істедік. Әр қайсысы бойынша нақты жоспарымыз бар. Біз сіздің тапсырмаңызды орындаймыз. Шахар басшысы тапсырманы орындаймыз деп уәде берді. Әр үйдің жеке жол картасы бойынша жұмыс жүргізіліп жатқанын айтты. Прозвучало слово мошенники. Их развелось немало. Қазір алаяқтар көбейіп кеткен, әсіресе құрылыс саласында. Бас прокуратура, Ішкі істер министрлігі осы мәселемен нақты айналысу керек. Алаяқтар түрмеде отыруы қажет. Үлескерлердің тағы бір проблемасы үйлердің сапасы салынуы. Құрылыс компаниялары жұрттан жинаған қаржысын жеткізе алмай ма, сапаға аз түсті қарайды. Ал қала әкімі тұрғын үйлерді қабылдап алу талабын күшейту керек дейді. Себебі комиссия құрамы қысқартылған. Тапсырыс беруші мердігер бар, әйтеуір өзді-өзді құжаттарын реттей салады. Не все застройщики, они добросовестные. Құрылыс компанияларының барлығы бірдей адал жұмыс істемейді. Үлескерлердің проблемасы неден туындайды? Жеке құрылыс компанияларына мемлекет сенім артты, халық сенім артты, ал олар алдап кетті. Сондықтан бұл жерде жауапкершілік екі жақтан да болу керек. Мемлекет те, бизнес құрылымдар да жауапты. Мемлекет қазір нысанды қабылдап алатын мекемелердің санын қысқартты. Мысалы, өрт қызметін басқа да мамандарды алып тастады. Алайда кейбір құрылыс компаниялары бұны асыра пайдаланып отыр. Жалпы елімізде 200-ден астам нысанды үлескерлік құрылысына рұқсат алған компаниялар салып жатыр. Көбі елордадағы құрылыстар. Президент пәрмен беріп, бұл проблемамен айналысуды тапсырғаннан кейін Сәуле Абдуалиевада бір үміт пайда болды. Көптен күткен баспанаға кірер күн туса дейді. Ақсәуле Байменшина, Өмірбек Ізимов, Хабар 24. Мемлекет басшысы Еуропалық комиссияның жаңадан сайланған басшысын туған күнімен құттықтап, жеделхат жолдады. Қасым-Жомарт Тоқаев Урсула фон дер Ляйенның басшылығымен Еуропалық одақ іргетасын нығайтып, халықаралық аренадағы беделін арттыратындығына сенім білдірген. Хатта қазір кеңейтілген серіктестік пен ынтымақтастық туралы келісім және Еуропалық одақтың Орталық Азия бойынша жаңа стратегиясы өзара ынтымақтастықты тереңдетуге жаңа мүмкіндіктер беріп отыр. Алдағы жылдары Қазақстан мен Еуропалық одақ арасында достық негізде қалыптасқан жемісті қатынастардың одан әрі дами түсетініне кәміл сенемін делінген. Соңында президент Еурокомиссия жетекшісіне мол табыс пен сәттілік тіледі. Елбасы Ұлттық ғылым академиясының президенті Мұрат Жұрыновты қабылдады. Кездесу барысында ғалым тұңғыш президентке Ұлттық ғылым академиясының қызметі мен ғылыми саласындағы халықаралық ынтымақтастықты дамыту бойынша қолға алынған шараларды баяндады.
әрі академияның халықаралық альянстарға кіруіне бар мүмкіндіктер жасалып жатқандығын жеткізді. Бұл біздің жас ғалымдардың тағылымдамадан өтуіне жол ашады дейді. Өйткені өткен жылы Бейжіңде ғылыми ұйымдардың ең ірі альянсы құрылған. Мұрат Жұрновтың айтуынша, отандық академия осы альянстың қазір қатарында. Енді біздің ғалымдар түрлі бағыттар бойынша мега жобалармен жұмыс істеуге мүмкіндік алған. Академия енді өзіңіз нұсқау берген жолмен келе жатырмыз. Әкімшілік басқарудан бастапқанбыз, ұйымдастыру жұмысы, сонан кейін уағыздау жұмысы ғылымда. Енді негізгі жұмысымыз біздің анау халықаралық альянстарға кіріп ішіне. Солармен келісім шарт жасап, біздің ғалымдарымыз оларға барып стажировка өте алады, әсіресе жас ғалымдар. Сонан кейін олармен бірге кейбір үлкен проектілерді қосылып жасаймыз, соған жол ашып жатырмыз. Енді өткен жылы Қытайда ең үлкен альянс ашылды Пекинде. 47 жетекші мемлекеттердің академиялары бірігіп альянс құрды. Анау пойыз пут деген жаңағы стратегиясы бойынша үлкен проекттерге қаржы бөлмекші. Соған біздің ғалымдар кіріп, әрқайсы өзінің саласын істеп қаржы алады, содан пайдасы үлкен. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев түркі тілдес елдер ынтымақтастығы кеңесінің бас хатшысы Бағдат Әміреевті де қабылдады. Кездесу барысында тұңғыш президент 15 қазан күні Баку қаласында өтетін 7-ші түркі кеңесі саммитіне дайындық барысы туралы хабардар болды. Мен Әзербайжан президенті Ильхам Алиевпен және түркі әлемінің өзге де мемлекет басшыларымен кездестім. Олар сізге алғыс айтып, ізгі тілектерін арнап жатыр, деді Бағдат Әміреев. Жалақысы төмен жұмысшылардың мәселесі кәсіподақтар ұйымының жете назарында. Бүгінге дейін ұйым 1 миллионнан аса жұмысшы айлығының 31%-ке көбеюін есептескен. Бұл мәліметтерді кәсіподақтар федерациясының төрағасы Ералы Тоғжанов жариялады. Айта кетейік, қазанның 10 күні кәсіподақ қызметкерлерінің кәсіби мерекесі елімізде алғаш рет ресми деңгейде аталып өтеді. Ал бүгін кәсіподақтар федерациясына мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев барып, сала мамандарына мемлекет басшысының құттықтауын жеткізді. Осы жерде салаға еңбек сіңген бірқатар азаматтар марапатталды. Бүгінде ел бойынша қауымдастықтың 2 миллионға жуық мүшесі бар. Сасқанда сая, ал асқанда тостан болып келе жатқан сіздер, кәсіподақ қайраткерлері, істеген істеріңізбен, әділеттіліктеріңізбен адамға да, Құдайға да жағымсыздар. Сондықтан мемлекет басшысы Қасым Жомарт Кемелұлы Тоқаев сіздерді марапаттай отыра, үлкен үміт артады, елдің бірлігін аманат етеді, істеріңізге амандық тілейді. Үкімет Семей қаласының 2020-2025 жылдарға арналған кешенді даму бағдарламасын қабылдады. Бұл туралы премьер-министр Асқар Маминнің осы шаһарға жасаған жұмыс сапар кезінде айтылды. Маңызды құжат бойынша алдағы 5 жылға 260 миллиард теңгеден астам қаражат қарастырылған. Оның 183 миллиард теңгесі республикалық және жергілікті қазынадан бөлінсе, қалғаны жеке инвестициялар есебінен. Бұл жобалар еліміздің рухани мәдени ордасын түлетеді дегенге сенім мол. Бұған дейін Семей қаласының 2013-2017 жылдарға арналған кешенді даму бағдарламасы сәтті жүзеге асқан болатын. Ал алдағы 5 жылдың ішінде қомақты қаражат инженерлік инфрақұрылымды жетілдіріп, кәсіпкерлік пен агроөнеркәсіптік кешенді дамытуға, әлеуметтік нысандар салуға бағытталады. Нәтижесінде 4000 жаңа жұмыс орны ашылып, өңірлік өнім өндіру көрсеткіші 1,6 есеге артпақ. Қала жұртшылығымен кездесуде үкімет төрағасы Семей қаласының дамуы елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың үнемі назарында екенін атап өтті. Ал 2025 жылға дейінгі кешенді жоспар мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тікелей тапсырмасы бойынша қабылданып отыр. Кездесуде қазақтың бас ақыны Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойына дайындық шаралары да пысықталды. Мемлекет басшысының жарлығына сәйкес келесі жылы қазақ халқының ұлы ақыны Абай Құнанбайұлының 175 жылдық мерейтойы өткізіледі. Осы шара мемлекет деңгейінде өткізіледі. Арнайы мемлекеттік комиссия құрылды. Қазақстанда дайындық шаралары пысықталды. Мерейлі датаны ЮНЕСКО мен Түркістан ұйымы аясында тойлауы көзделген. Абайдың туған жеріне әлемнің жан-жағынан қонақтар келеді. Сондықтан біздің басты міндетіміз осы жоспарланған шараларды бәрін жоғары ұйымдастырушылық және маусымдық деңгейде өткізу болып табылады. Жұмыс сапары кезінде Асқар Мамин СЕМАЗ және ДЕУ БАС Қазақстан кәсіпорындарын аралап, отандық техникаларды көрді.
Сонымен қатар, жаңадан бой көтеріп келе жатқан Қарағайлы шағын ауданындағы атқарылып жатқан шаруалармен танысты. 500 жұмыс істейді. 500 жұмысының бәрі біздің Семей колледждерден келіп жатқан оқушылар, Шәкәрім университетінен келеді. Оңтүстік Кореяда 25 баланы оқыттық. Белоруссияда оқыттық, үлкен заводтарда, Ресей заводтарында үйреттік балаларын бәрін оқыттық. Атырауда біздің автобустар жүр, басқа қалаларда, Астанада жүр, Петропавлда жүр, Жамбылда жүр. Енді болашақта біз Ресейге көп автобус саттық, переговорлар жүріп жатыр, құдай бұйырса шетелге де шығамыз деп отырмыз. Сегодня уже на микрорайоне Қарағайлы имеется строительство 20 многоэтажных жилых. Жаңа Қарағайлы шағын ауданында 20-дан астам көп қабатты тұрғын үй бар. Бұл 1400 пәтер. Тағы 20 үй салынып жатыр. Ал келесі жылға 30-ға жуық көп қабатты баспана құрылысы басталмақ. Мұнан басқа әлеуметтік нысандар, спорттық сауықтыру кешені, мұз сарайда боз көтеріп, жаңа шағын ауданның көркін аша түспек. Семей қаласын дамытудың жаңа кешенді жоспары қала халқының әлеуметтік жағдайын жақсартып, тұрмыс сапасын жоғарылатуы тиіс. Сондықтан маңызды құжаттың сапалы әрі уақытында атқарылуы үкіметтің қатаң бақылауында болады. Болат Көгінайұлы, Берік Жобалайұлы, Хабар 24, Семейден. Батыс Қазақстандық кәсіпкерлер мен қоғам белсенділерін толғандыратын мәселелер аз емес. Жайық өзенінің соңғы жылдары тым тартылып кетуі, ауыл шаруашылығы саласын субсидиялаудың жеткіліксіздігі, сосын маман даярлаусыз секілді өзекті түйткілдер бүгін Сенат төрағасы Дариға Назарбаеваның қатысуымен өткен кездесуде ортаға салынды. Ал қоғамдық кеңес өкілдерімен болған жүздесуде негізінен әлеуметтік мәселелер сөз болды. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы рет-ретімен баяндасын. Өңірдегі мәслихаттардың құрамы әр алуан. Халық қалауларының қатарында қарапай мамандық иелерінен бастап, әрі бизнес өкілдері түрлі кәсіпорын жетекшілері бар. Сондықтан шығар бүгінгі басқосуда экономиканың сан саласына қатысты проблемалар айтылды. Кездесудің мақсаты да қоғамды қазір не толғандыратынын білу болатын. Ұшаққа келіп ең біріншіден сіздермен кездесем деген себебі, сіздердің енді ой пікірлеріңді, көзқарастарыңызды біліп тыңдап, бірге ақылдасайық деген әңгімемен келіп отырмыз. Осы ұзын жаңағы әңгімені сөздерді дайындаған жоқпын. Әдейілеп сіздерді тыңдайын деп келдім. Енді ашық. Ал халық қалауларын ойландыратын өзекті мәселелер аз емес. Соның бірі ауыл шаруашылық саласын дамыту жайы. Депутат Қатауолла Ашығалиев атап өткендей, көрші Ресейде аталған салаға 10, Беларусьта 18%-ке дейін демеу қаржы төленсе, Қазақстанда 3% қана екен. Отандық шаруалар оның өзіне зар боп қалған жайы бар. Күні бүгін Орал өңірінде 3,5 миллиард теңге субсидия шаруаларға төленбей отыр. Ауыл шаруашылығына қаржылай қолдау міндетті түрде қажет. Мәселен, жер құнарлылығы бізден жоғары бола тұра, солтүстікпен шектесетін Ресейдің Орынбор облысының 5 ауданын жартылай шөлейтті аймақ деп жариялады. Түрлі преференциялармен жарылқап тастады. Сауда сөрелеріне қарасаңыз да импорттық азық-түлік толып тұр. Бүгін ауыл шаруашылық саласына субсидия берілмесе, ертең өзгелдің шаруаларын асырайтын боламыз. Орал елдің батыс қақпасы. Өңір Ресейдің 5 бірдей облысымен шектеседі. Қажетті су ресурстарының 80%-де көрші елден келеді. Алайда кейінгі кезде жайық тартылып барады. Шаруалар су тапшылығын тартып отыр. Бұл экологиялық ахуалға да әсер етуде. Екі мемлекеттік қосылып бір бағдарлама керек. 30 жыл осы зерттеу өткізілген жоқ. Ол не себептен су азайып атқан, климат жағынан ба, көпір салып атыр ма? Өз кезегінде Сенат төрағасы бұл маңызды мәселенің мемлекетаралық түрлі кездесулерде көтеріліп жүргенін айтып, Ресейге алдағы сапарында басты назарда ұстайтынын жеткізді. Жалпы өңірдің өзекті проблемаларын шешу үшін арнайы парламенттік тыңдау өткізу қажет, деді Дариға Назарбаева. Әр аймақ басшысы өз жұмысы мен бюджеттің орындалуы туралы парламентте есеп берсе, биліктің түрлі тармақтарының бірлескен іс-қимылы да тиімді болмақ. Қоғамды толғандыратын жайттарды шешуге тек мәслихат қана емес, қоғамдық кеңестер де атсалысып жүр. Бүгінде елімізде 200-дей қоғамдық кеңес болса, Батыс Қазақстан облысында 14. Олар қашанда халықпен бірге. Осы қоғамдық кеңестің маңызды мақсаты осы елмен халықпен жақын болу, олардың жаңағы ой пікірлерін мәслихатқа әкімге әкеліп отыру, жаңағы шешілмей жатқан проблемаларды көтеру, оған жаңағы мәслихатпен әкімшілікпен бірге оның шешім жолдарын іздеуде табу деген сондай мақсат қойылған қоғамдық кеңестердің алдында.
Енді қазір өзім көзіммен көріп атырмын, бірталай жұмыстар істеліп атыр. Қоғамдық кеңестер халыққа жаңағы ең жақын азаматтар деп біз сенімдіміз. Сондай-ақ сенат төрағасы Орал өңіріне сапары барысында іскер әйелдермен де кездесіп, нәзік жандардың мемлекеттік басқару ісі мен саясаттағы орнын атап өтті. Батыс Қазақстан облысынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Руслан Ғазезов, хабар 24. Жәрменкеде шу шықты. Күзден бері елордада ел өңірлерінің ауыл шаруашылығы өнімдері сатылып жатыр. Сол жәрменкелерге бас қаланың кәсіпкерлері де қатысқысы келеді. Бірақ жәрменкеден орын алу үшін әкімдік өкілдеріне ақша төлеуге мәжбүрміз дейді жергілікті кәсіпкерлер. Шынымен солай ма? Ол жағын әріптесім Қорған Төреғожа анықтады. Камаздарға 100 мың береді, газелдерге 50 мың беріп кіреді, палаткаларға 20 мың теңгеден беріп кіреді, оны өздерде біледі. Беріп кіреді, оны өздерде біледі. Оны жасырмайықта қойсын, мен бәріне айтамын. Руслан, мен даже айтқам, акиматқа барып айтамын мен деп. Кто береді деймін? Кто береді дегенде, жіберіп қояды, Сәкен дегендер бар, Ермектің өзі келеді. Никто. Ермек кім бізде? Вот акиматтық, акиматтықлар бәрі. Ермек есімді азаматпен де кездестік, сөйлестік, шынымен де әкімдік өкілі екен, сауда мен қызмет көрсету бөлімінің бас маманы, жәрменкені ұйымдастыруға жауапты. Сұрадық, өзіне тағылған айыпты жоққа шығарды. Если она скажет, что я деньги взял, пусть она пойдет в официальные органы напишет. Егер мені ақша алды десе, онда ол ресми органға барып мәлімдесін. Жассын, жәрменкеге келгендерге мына орындар тегін беріледі. Дұрыс айтады, мұндай іспен айналысатын біз емес, құзырлы органдар бар. Жа, әкімдік мамандарына қаражат береміз дегендердің сөзін өзгеде жауаптылар жоққа шығарды. Жәрменкеге қатысу тегін екендігін айтты. Жергілікті кәсіпкерлер жәрменкеге қатысу үшін ақы төлемейді. Кімдер сауда жасайтынын біз таңдамаймыз. Елордалық сатушылар жәрменкеге қатысатын өңірлермен байланысып, сол жақтағы жауапты адамдардан рұқсат сұрайды. Сосын барып қана шығалады. Өткен аптадағы жәрменкеде тауарларын саудалаған қарағандылық кәсіпкерлер. Мұның алдында Атырау мен Шығыс қазақстандықтар өнімдерін әкелген еді. Ол езде халық бағаның қымбаттығы мен санитарлық талаптардың сақталмағанын айтып шағымданғаны бар. Бұл жолы да тазалық тиісті деңгейде болмай шықты. Алайда мұны әкімдік маманы қалыпты жағдай деп бағымдады. Здесь оно рубится. Ну нормально. Это ярмарка. Бұлай сатылып жатқаны өрескелдік емес. Осы жерде кесіліп шабылып жатқанда шошитындай дүние деп ойламаймын. Әлемдегі жәрменкелерге тоқталайық. Бұл Прага. Мынау Мәскеудің қызыл алаңы. Елордалық сатушылар осындай дүңгіршектерді қойып, саудалауына болады ғой, жерге жайып салмай. Арнайы орындарды алуға сатушылар да дайын екендерін айтады. Қорған Төреғожа, Асхат Ниязов, Ерзат Зайтхан, Ермек Кеншімбек. Хабар 24. Арыстағы апатқа бүгін тура 107 күн. Бұл аралықта жарылыстан қираған қаланы қалпына келтіру жайы күн тәртібінен бір сәтке түскен жоқ. Мұқым ел жұмылған ауқымды шаруаға елбасы мен мемлекет басшысы тікелей бақылау жасады. Аз уақытта түрленген қаланың тыныс тіршілігін тілшіміз Жандос Жұмабектен білейік. Арыста болған апаттан 67 әлеуметтік нысан зақымдан, соның бірі аудандық орталық аурухана. Жарылыстан аурухананың есік терезесі мен қабырғалар және медициналық құрал жабдықтар бүлінген болатын. Қазір бәрі бастап қалпына келтірілді. Көптеген қайырымдылық қорлар тарапынан құрал саймандар, медициналық жабдықтар әперіліп жатыр үкімет тарапынан. Бұның бәрі біздің аурухананың халық тұрғындарға көрсететін қызметінің сапасын бәрін жақсартады деп ойлаймыз. Арыста 8000-нан аса үй болса, соның 100-і көпқабатты тұрғын үй. Әскери қоймада болған жарылыстан кейін 7169 үйге зақым келіп, аха уақытсыз жасалды. Дереу Арыс қаласы 17 секторға бөлініп, қалпына келтіру жұмыстары басталды. 6700-ге жуық баспана ағымдағы және күрделі жөндеуден өтті. 500-ге жуық үй сүріліп қайта салынды. Үкімет пен халықтың қолдауының арқасында қала қалпына келтірілді. Онымен қоса мынау қаланың инфраструктуралы кар жүйелері толығымен қалпына келтірілді. Қаламыздың аумағында екі қазандық бар. Олардың барлығы күрделі жөндеуден өтіліп, толығымен пайдалануға берілді. Жалпы жылыту маусымына дайын. Мынау сумен қамтамасыз ету бойынша қаламызда 100% сумен қамтамасыз етіліп отыр. Көшелерге асфальт салу, жаяу жүргіншілер жолын салу, сонымен қатар жарықтандыру, бұл жұмыстардың бәрі бүгінгі күні толығымен аяқталып жатыр. Арысты қалпына келтіру жұмыстарына 10 мың жұмысшы мен 200 арнай техника жұмылдырылды. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, хабар 24, Түркістан облысынан.
Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.